Я бірден білінеді, қай қатысушының көңіл күйі орнында, көтеріңкі, ал кейбіреулер ішінен тынып, бір қорқып отырған сияқты ма? Қалдарың қалай, жақсы ма? Бұршылап қойыңыздар, не болса да енді болар іс болды, қазір мұңайып отырғаннан ештеңе өзгермес, қандай шу шыққан құрметті көрермен біраздан кейін білетін боласыздар, ал сіздердің қал жағдайларыңызды сұрап қояйын. Е, енді демалыс өтті, біреудің демалысы қызықты болып өткен сияқты, біреулер үйінде отыр өткізген шығар. Аружан, қалың қалай? Қалым жақсы, саламатсыз ба, қош. Сен демалысыңды үміткеріңмен өткізген шығарсың, е? Жоқ, демалысым үміткеріңмен өткен кезде біз осы ортаға Камиламен шықты ғой, одан кейін сөйлескен болатынмыз. Одан кейін тағы да 2-3 күн сөйлестік, кездесек деп мен оған айтып жүрдім, бірақ уақытым жоқ, қолым босамайды деп. Мен айттым, қайда жұмыс істеп жүрсіз, жұмыс шағыңызға барайын кездесек деп едім. Жоқ, өзім келем деп, одан кейін не хабар жоқ, ештеңке жоқ, звондасам тұтқаны қойып тастайды, WhatsApp-та тек қана бір галочка барады, күнде жаздым да, шаршап кеттім. Мәссаған, жоқ болып кетті ма не үміткерім? Иә, жоқ болып кетті. Жандос еді ғой, иә, Жандос. Ой, неге өтті екен ол? Хабарласа алмадың, білмейсің. Мүмкін жұмысы барынша бір жаққа кетіп қалған шығар, білмеймін. Ара қатынас бірақ тоқтады бізде. Ау? Таныстық тоқтады. А, тоқтады. Сен тоқтатып жатсың ба? Иә, себебі уже бір апта өтті, бірақ ешқандай не кездесу болған жоқ, ештеңке болған жоқ, сондықтан тоқтады. Иә, бірақ енді шынымен де бір аптадан бері жоқ жігітті қайдан іздеп табамыз, иә? Жоқ болса расымен де Аружан таныстықты тоқтады деп жатыр. Үміткер күтеміз ғой. Иә, үміткер күтемін. Күтем дейді, демек. www.1bolayq.kz сайтына өтініш толтырыңыздар, Аружан бар, басқа да сұлу қыздар, сымбатты жігіттеріміз бар, үміткер күтіп отырған Жаннұр мысалға міне. Жарқ ете қалдың ғой, Жаннұр? Енді өзім жарқылдап жүретін қызмын ғой, деймін. Жарқырап жүретін қызмын ғой. Деп қысқа қайырды, не болды? Жаңдай, үміткер күтетті отыр ғой. Мейірбек айтпақшы, надной волны үміткерлер күтет сияқты өздері. Ол қандай? Жаңдай, өздерінің вайптарында деген сияқты ғой. Сон әркім өзіне сай адам іздейді деген сияқты ғой енді жалпы. Жаннұрға тиіскісі келіп отыр, иә. Жаннұрға емес. Мен микрофонды Мейірбекке бергізейікші, иә. Мейірбек айтпақшы деп сөзге тие кеттім ғой. Осы толқын деген кезде именно андай ішіп шегу жайлы келеді да, оларды негізінде соған келтіріп жатыр ғой негізі Нұрлан ағамыз енді Жаннұрға. Сөйтті ғой бір. Бір Мейірбектің ойынан сол ішіп шегу деген зат кетпей қойыпты. Алып тасташы, одан басқа да бар ғой. Надо. Айтшы, толқын деген қалай? Сенің ойыңша Жаннұр қандай толқында болу керек? А, Аружан ба енді, иә. Кімді айтсаң да. А, Аружан ба деп қоясаңыз. Ладно, болды. Маған Жаңыл хан айтып отыр оны. Жайдар хан мен таныстықтарың қалай жүріп жатыр, Мейірбек? Жақсы. Жақсы ма барлығы? Керемет. Кеше кездесіп. На одной волне болып жатырмыз, иә. Жарайды. Шыққан айтамыз. Алдыңғы жаңағы аңдатпадан көріп есіме түсіп жатыр ғой. Жаңыл хан гүл алып қала жаздадың ғой, иә. Мен қорқып кеттім, шын айтсам. Ара қатынастарыңа сызат түсіп кете ме деп. Маған айтып тұрғасын, не істер едің дегенде, алар едім деп айттым ғой, сыйластық ретінде. Бұл менің ойымша, бұл әдептіліктің белгісі деп ойлаймын негізінде. Нұрлан қалай қабылдады екен оны? Мәселе басқа жігітте емес, бір сыйластықпен беріп тұрса, если де сыйластық ретінде берсе, ода тұрған ештеңе жоқ. Дұрыс қой, енді сыйлайтын жігіттері бар ғой. Енді жалпы өз орнымды тапсам екен деп жүрмін осы өмірде. Түсінбедім. Осы өмірде жалпы енді осы жерде өз орнымды тапсам екен, мен де бір бағалайтын, бір бағаласа екен деп жүрмін да. Өз орнын таппай жүрсің ба сонда? Енді мені бүйтіп болды, болды, жарайды, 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 бітті. От алып кетіп бара жатыр екеуі, бұйырса уақыт жетеді деп ойлаймын. Ортаға шығып осының барлығын, ішкі сезімдеріңді бізге айтып беретін боласыңдар. Ал бізде Асхат отыр студияда, Асхаттың үміткері бар, иә? Бар ғой? Иә, иә. Сенің үміткерің жоқ болып кетпеген шығар, иә? Аружанның үміткері сияқты. Бар ғой? Бар болса кел ортаға. Жайғас, қал қалай? Жақсы, күшті. Арайдың қал қалай? Жақсы деп ойлаймын. Деп ойлаймын ба, нақты білесің бе? Нақты білемін, жақсы жағдай. Өйткені кездесу болды, иә? Болды, иә. Сөйлесіп тұрмыз, хабарласып тұрмыз. Хабарласып жүрсіздер ме? Керемет, ендеше Арайдың өзінде шақырып алайық, келіңіз. Қош келдіңіз студиямызға, өте әдемі болып отырсыз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Кездесу болды деп жатыр, айтып беріңіз енді қайда бардыңыздар? Өз айтып берсін. Өз айтып берсін, иә? Әлде видео көріп аламыз ба бірінші?
Жарайды, көріп алайық. Сосын бар баяндап бересіздер е? Саған қалай қолым жетпеді. Кінәләп тек мені, болмашы өтпелі. Сенің маған қолың емес, жасың жетпеді. Алтыным малайда, көәміз талайға. Махаббат сезім жасқа қарайма. Шығар, айтпасын түн шығар, ең болмаса армандауға болатын шығар. Біраз сөйлескен сияқтысыздар ғой видео қарағанда. Иә, көп сөйлестік. Сырласу бөлмесінде де қанша? 2-3 сағаттай отырдық. Біраз отырдыңыздар. И, неге барып жаңа белгілі бір кафеге барып та көп біраз оттық. Бір сағат 9-ға дейін отты. Осы біз анағында бір 6-7 сағаттай бірге өткіздіңіздер. Мәс саған. Бұл кісі, иә, бұл кісіге шай болса ол деген күшті әңгімеге деген. Не скучно, иә. Е, қазақпыз ғой, шай жақсы көреміз бәріміз. Шай беріп қойсам бұл кісіге. Не туралы әңгіме айттыңыздар, айтып берсеңіздер. 6-7 сағат бойы. Өзім жайлы айттым біраз. Ну, отношение туралы сондай-сондай, өзімізге қатысты там сондай-сондай. Иә, бұл кісі. Қандай қыз екен арай? Айтып берші бізге. Өткен көмірлерін айтып берді, сол бір таңғалғаным. 8-ші класқа дейін туған ата-анасы білмей өскен екен. Нағашы ата-апасының қолында өскен екен де. Сол 8-ші класқа дейін мамасын тәте деп келген екен, әпке деп келген екен. Болады ғой ондай. Иә, иә. Сондай-сондай оқиғаларын айтып берді. Соған таң қалдым. Е, өзіңіз айтасыз ба? Мен неге әдей айтпағанмын? Не дейсің ағыр ке микрофонға? Айтып жатыр ғой, 8-ші класқа дейін білмеген деп, сонда тәте-тәте деп жүрген кезде, сізге сонда жаңағы нағашы ата әжелеріңіз айтқан ба, жаңағы екеуі мамаңызбен келіскен ба, сонда сен айтпайсың, сені тәте деп бізді ата-ана ретінде көреді деген сияқты. Ондай келісушілік болмаған секілді, себебі мен туылғаннан кейін жаңағы бір жағдай алынды айттым ғой, жағдайды. Сол кезде мен алып кеткен кейін енді өздеріне табиғи болғандықтан мені өздеріне жазып алған. Солай енді атамды ата деп, апамды мама деп кеткеннен кейін олар үндемеген ғой. Бірақ сіз өзіңіз білген жоқсыз, мен деген іштей сезетінмін. Өйткені біз үйде бесеуміз тұратынбыз, мамамның сіңілдері болатын. Сол кезде сол мамама жақын болатынмын всегда. И атам айтатын, мамам, ну, мама демеймін ғой, тәтем атын айтатын, мамамның атын тәтемнің атын атап, қасына қонсам бола ма деген сияқты бір үйде тұрсақ та, сол кісіге жақын болатынмын да. Өзім ойлайтым, неге деп басқаларға айтпаймын, мен сол кісіге айтамын деп. Жоқ, енді сол неге деп ойлаған кезде барып, былай сұрай салып қойған кезде сол айта салмайды, немесе одан кейін бір отырғызып қойып, бір андай серьезно, қызым, саған енді бір шындықты айтайық деп солай жеткізді ма? Жоқ. Сенші класта как раз әлі удостоверение ауыстырамыз ғой. Сол кезде мектепке куәлік сұрайды, общий өзі жаңа неге подавать ету керек деген кезде. Сол кезде мен куәлігімді алған кезде там оқимын қаяқтан екенімді, там и мен ойлап қоямын, неге мен вроде басқа жақта айтты туылдым деп, неге мен Алакөл, там Талдықорған деп тұр деп, мен сол кезде сұрақ қойған болатынмын. Неге деген жерде? Негізі ондай болады ағырке, өйткені біздің үйдегі мама да кәдімгі 6-шы сыныпта келген кезде ме, метр кесін алып, бірақ білген жаңағы тәте аға деп жүрген кісілер өзінің әкешесі екен. Иә, ол отырғызып қойып баланы сұрамайды, немесе оған балаға айтуға болмайды, тыйым саламыз деген әңгіме болмайды. Ол солай табиғи жолмен кетіп қалады, апасын мама деп, сол кісі мені туған екен деп ойлап жүреді-жүреді, кейін барып біледі. Бізде қазақта көп қой ондайлар, иә, көп жағдайлар болған. Ал Мейірбек, қолыңа микрофон ұстап алыпсың. Арай, қош келдіңіз. Негізі сұрағым Асхатқа. Асхат, саған соңғы күндері не болып жүр? Білмеймін, бір андай үндемей қалыпсың, нақты айтатын сөзің жоқ, ақпарат шығады дегеннен кейін бір андай басылып қалдың да, шынымен айтатын ақпаратың бар ма, не болып қалды саған? Бұрынғы атылып жатқан Асхат қайда, қазақылықты насихатты айтатын, неге басылып қалдың оған? Мәселе бар шығар енді. Менің басты қарсыласым дейсің ғой, басылып қалған ба? Жоқ, қарсыласым дегенде ешқандай проблема жоқ, ешқандай ақпараттан қорқып жүрген жоқ. Менің
сол неден қорқады жаңағыдай ренжітіп қоямын ба деп деген қорқыныш па өткенде жанұрды аружанды ренжітіп қойдым ғой содан кейін тағы ренжітіп қоямын ба деген мүлде сөйлемей ақ қояйын деп шештің ғой иә иә қатты сөйлемей ақ қойшы деген мейірбек бұл жерде бар ғой бір қателіктен кейін жаңағы ренжітіп қойғаннан кейін түзелейін деген сияқты сенімен қырылып шаршаған шығар бұл бала содан кейін жай ғана шынымен мысалы өзгеріп отыр ғой енді қалай өзгермейді адам өзгермейді ол тек қана маска киіп отыр қазір Асхат бәрі халық оны айтпастағаннан кейін халық бұны жек көріп кеткеннен кейін маска киіп отыр жақсы болайын осы халыққа жақсы көрінейін дегеннен кейін аружан масканы шеш Асхат сен ондай емессің аружан қара аружан қара сонда ары қарай саған тиісіп отыра берсе иә ары қарай осылай тиісіп отыра берсе саған сонда ары қарай тиісіп отыра берсін мен өзім қандай екенімді қандай көрсеттім адам деген бір рет бір затқа кешірім сұрады ма екінші рет оны қайталамауға тырысады аружан тыңдашы сен мені адам бір рет бірдеңе кешірім сұрады ма оны қайталамауға тырысады яғни бұл қазір солай қайталамауға тырысып отыр асхатқа айтып тұрған жоқ қой нақты аружанға тиіс деп қалай барсың солай бол мына жақта қайда асхат айғалап мына жақта бүйтіп түкірігін шашып сөйлеген асхат қайда мына жақта жоқ енді асхат енді өзгеріп жатыр енді өзгерген жағын көріп жатырмық қой бірақ сөз тұрмай сөз беріп алып сөзінде тұрмайтын жағын да біліп жатырық та өйткені алдында екі апта бұрын бізге стейк алып беремін деген әлі жоқ стейкіміз екеуің біріккен жоқсыңдар ғой аружан қашып жүрді ғой айттым екеуің давай бірге келіңдер жоқ мен алдында айтқан кезде осы субботта алдыңғы апта сенбі айтқан кезде сен маған үндеген жоқсың сен маған үндеген жоқ емес аружан екеуің бірге келіңдер деп мен айттым аружан екеуміз келістік сол кезде саған мен айтқан кезде сен үндемей кетіп қалдың үндемей кетіп қалған жоқпын сен айтқан ғой жүр барайық деген кезде болды уақыт өтті бармаймыз деп айтқан сияқты уақыт өтті деген жоқ сен өзің қашып жүрсің ғой дедім ренжіп қашып жүрсің ғой жоқ біз жанұр екеуміз бүгін барайық асхат бұл жерде аружан үндемейді да кімнің қарны ашып жүр апару керек в любом случае жоқ мен түсінбеймін әңгіме қарны ашқанда емес өзінің аузынан шықты ғой сен айтатынды точно білген болсаң әңгімені мен айтамын өзінің жаны бар өйткені соңғы кездері асхаттың көзінде бір үрей бар қорқыныш бар белгі бір ақпарат шығып кете ме ортаға деген бір қорқынышпен өмір сүріп жүрген сияқты жігітіміз кім біледі мүмкін шығып та кетер ме екен асхат оны жарнамадан кейін білеміз иә мейірбек айтады асхаттың көзінде бір қорқыныш бар сен соңғы кезде өзгеріп жүрсің десе енді өзгерсең де жақсы болсаң да жақпайсың деп асхат шырылдап жатса аружан айтады оның барлығы бетперде оның барлығы уақытша біраз уақыт өткеннен кейін бұрынғы асхат қайтып келуі мүмкін деп жатыр солай ма асхат енді осылай тисе берсе қайтып келеді ол жоқ асхат мен мына жерде мен қоса кетсем внимание жетіспей жүр ма саған мейірбек ау внимание жетіспей жүр ма что-то жоқ негізі асхат қайтып келеді деген сол асхат қайтып келсе жақсы болатын еді ғой негізі шынайы болғанға не жетсін деймін да жаңа сен айтып жатырсың ғой мысалы асхат жаңағы стейк жайлы тоқташ стейк жайлы өзің айттың иә қыздар мен сендерден кешірім сұраймын стейк алып беремін деп өзі де келмей жүр ғой дейсің да енді қыздар артынан жүгіру керек па стейк деп сен еркек болып айтпайсың ба жанұр аружан кеттік деген сияқты неге артынан жүгіру керек сенің жоқ енді ол кезде мынандай болды енді еркек болып айттың ба еркекше сөзінде тұрып алып бер енді өзің апарып енді отырғызамын деді ғой өзі де отырып алады енді екі апта өтті құдай ау қастарына жоқ қыздар бұл жерде бүйтеді да қыздар алып берсін бірақ өзі отырмасын қасымызда дейді да ол қалай түсінсе болады қыздар сендерден болмаса алып берсін өздері отырмасын или болмаса ақшасын бере салсын дейді ол кешірімге жата ма жалпы кешірімді беру сөйтіп айттыңыздар ма не қыздар ажан ондай сөз менің аузымнан шықты өйткені аружан айтты былай айтты мен асхатпен бір жерде отырғым келмейді деген сияқты онда алып берсін сосын типа счет төлеп кетерсің прикол сендерге енді ол қанша керек бол адамға кешірім сыймайды басқа сыймайды просто менде ойымда дым жоқ айта салғанмын ғой прикол ретінде андай сөзді естігеннен кейін дұрыс асхат ондай сөздеасхатөзіме айтқан жоқпын мен олай асхат сен біздің счетымызды төлеп кете бер деп олай айтқан жоқпыз просто өзара прикол болған ғой сондай жоқ естіп қалдым мен сырттан сол әңгімені камила ханым мен бір сұрақ қойсам болады ма содан кейін алып бергісі келмей қалды оның негізі меніңше кез келген адам алып бергісі келмей қалатын еді иә енді күттірмей соны алып бергенде может ол сөз шықпайтын еді мүмкін ерлан ондайдан кейін қандай желание болады алып бергенге бірдеме дұрыс асхат ондай болса конечно түсінемін сені молодец ерлан кім асхаттың аты рахмет ғой асхат мен асхатқа сұрақ қойғым келіп отыр да және арайға көріп тұрсыз ғой арай иә бұл жердегі қыздар көбісі асхатты шеттетеді жақтырмайды мүмкін сіз айта кетерсіз қандай асхат немесе көрдіңіз білдіңіз бар конечно айта кетсеңіз чтобы біздің қыздарға нақты біліп жүрсін да қандай екен асхат өмірде жігіт өте ақкөңіл жігіт
Енді әр адам, мне кажется, жаңа, на личность переход или болмасын, өзін защищать етуші, наверное, көрсетет өзін, наверное. Жоқ, бұл жерде енді көпшілік Асхаттың өзі қыздарға тиеді, да, ауыр пікір айтады, өзі бір ашық жабық компьютерге теңейді. Мүмкін сіздерге ондай сұрақтар қойып көрмеді ме? Жоқ, ондай қойған жоқ. Жоқ, айтып отырсыз ғой, мына жақта өзін қорғау үшін деп Асхат, егер де эфирдің бәрін тоқтай қарайтын болсаңыз, Асхат бірінші тиісіп бастаған, мені мына жақта провокацияға шақырып, өзі сондай сөздерді бастағаннан кейін мен Асхатпен осындай отношенияға келіп отырмыз біз. Мүлдем амандаспайтындай, мүлдем сөйлеспейтіндей жағдайға келіп отырмыз. Өзі бастаған оның бәрін. Алжан, сол отношенияға жоқ. Асхат бұл жерде жалпылмайды да, просто сөз есін табады дейді. Сендер өздерің просто жауап бердіңдер. Бірінші екеуміз, Асхат екеуміз конфликтіміз еш шықты, мен ортада тұрған кезде ол мені құлыпқа теңеді. Содан басталды. Сезім деп айтқан жоқ, неғып эфирді қарап айтпайсыңдар. Бірінші айтқан сөз ондай болған жоқ. Сезімге қатыспайсың, қаншалық қайталау керек, Аружан, сен сені үшін айтшы. Сен енді сезім, ойыңды дұрыстап жеткізіп үйрен, одан кейін сен претензия айтатын боласың. Жоқ, ол теңеу ғой просто, теңеу. Сен енді басқа нәрсеге теңеуге болады, иә, сезімді басқа нәрсеге теңеу болды. Но сен сол нәрсені ғана алдыңда сол нәрсеге теңейін деп ойладың. Қараш маған, сен сол внимание қайттан жетіспе жүрген сияқты осын, сон қайттан тілеп отырсың, тағы да солай маған. Енді тілеп отырсың, енді. Білмеймін сен, сен постоянно ашып отырсың солай. Ашып отыр ғой. Неге сен ондай емессің? Е, Ерлан деген адвокат болғасың ба сен? Ондай болса, мына жақта прокурор болайық біз мына жерде отырып. Сондаймын мен. Сен адвокат болсаң, бәрі ұтылады соттан. Жоқ, Ерлан, Аружанға несін атылғансың? Ол сұрақты мен қойдым. Атыласың ба, маған атылсай? Неге қызбен санасып отырсың мына жерде? Ол сұрап отыр постоянно. Асхат, неге олай маған жасамайсың деген сияқты. Соны тілеп отыр қайтадан. Жігіттеріміз ұтыс болған шығар, иә? Мен негізі осы жұпқа оралғым келіп отыр. Асхат, жаңа шынайы боламын дедің ғой? Шынымен шынайы болшы, мысалы сенің мен сырт көзге мүлде қызға деген қызығушылығың жоқ та, жай ғана для галочки кездесуге барып қайтқан сияқтысың. Мысалы қандай шайды жақсы көреді, сүтпен ба, сүтсіз ба, қандай гүл сүйетінін сен білмейсің ғой. Мысалы саған қыз өйткені қызық емес, мойындашы. Айта алмай жатсың да, қыз жайлы ештеңе әңгіме, жалпы жеті сағатта не сөйлесіңдер, пожалуйста. Енді жеті сағатта білмеймін, ол екі эфир ғой, мысалы сағатпен санасақ, мысалы көп нәрсе сөйлесуге болады. Айтшы, не болған кездесуде? Таныстыққа мен де бір сұрақты қойғым келеді. Жалпы алдыңғы үміткеріңізді құшақтап, андай өзінен қашқақтатып жібердіңіз. Жалпы үміткер ханымға сұрақ, сізге сондай бір подходтар болған жоқ па? Кешіріңіз, Арай, сізге бір құшақтаған, бір немесе бір ұнамаған қылықтары болды ма? Ұнамаған қылықтар болған жоқ. Басынан біз ашық сөйлестік, отыды. Басынан мен де өзім жайлы көп айттым. Чтоб енді білсін деп, то, что мен шынайы келгендігімді солай. Бір артық қырын көрген жоқпын. Түсінікті. Мен сұрағым Назира бір. Данияр, мен қой жерде санашы, бір қызықты байқадым да. Ылғи да Асхатқа біреу атылса, Жаңылхан қорғайтын еді ғой. Қазір де Жаңылхан үндемей отыр да. Бірдеңе болды ма әлде, Нұрлан бас тастады ма сені? Нұрлан бас тастаған сияқты. Мен қашан айтамын сіздерге, Асхатта емес мәселе пікірде деп. Мен Асхатты қорғайтын ештеңе көріп тұрған жоқпын, пікіріне де келісіп тұрған жоқпын мысалға. Жоқ, Нұрсұлтан, мында енді Асхатты қорғайтын Ерлан пайда болды ғой, адвокат. Одан кейін өзінің постын берген шығар Жаңылхан. Жоқ, бұл жерде былай ғой, мен жауаптарға ол дей бересіз, түсінбедім мен, как будто мен қорғансыз адам құсатып. Асхат. Бұл жерде пікір. Міне, Асхат оянды. Міне. Асхат. Кнопкаң басып отырсың ғой осылай. Асхат, сені Жаңылхан білесіз ба, не үшін қорғамайды? Айтпаймын ғой, сен неге Майдина ханым қорғайсың деп. Ол емес, мына жақта айтып отыр ғой Жаңылхан. Жоқ, пікірге байланысты дегенде, мұнда бәрі сен жаман қырларыңды көрген кезде Жаңылхан тек қана сен жақсы қырыңды көріп жақтайды. Хоть қанша жерден сендікі дұрыс болмасын, бұрыс болсын, Жаңылхан қорғады айтып отырмыз. Аружан, жақсы болсын, жаман болсын емес, сен мысалы жекеге кетесің, албасты бір бәле деген артық әңгіме айтып кетесің. Оған любой санасы бар қыз, любой қыз шыдай алмайды ол нәрсеге. Неге сен жекеге ер адамға тең боласың деп шырылдады ол. Оның алдында басқа да ситуациялар болды. Оның ары ұяты болғаннан кейін, еркек адам сыйлай білетін қабілеті болғаннан кейін шырылдады ол дүниеге. Менің орнымда басқа жігіт болса да сол сөйтіп шырылдайтын еді ол. Бірақ Асхат, сен жақсы қырларыңды көрмедік қой осы күнге дейін. Былайда әңгіме, неге сені қазір Жаңылхан неге қолдамайды білесің ба? Бір кісілер өзгерткен да негізі циркке барып. Жоқ, қазір соңғы кездері микрофонсыз жақтайтын болып жүр енді. Микрофонсыз жақтайтын болып жүр. Кейін әше жақтамайтын болса, тіптен керемет болады. Жаңа өз бүйтіп видео қарап, мә, ана қарашы, ана қарашы деп отқан ғой енді. Нұрлан, сен не болып кеткенсің? Өтірік қосып жіберетін болыпсың ғой, мен ондай ешқандай жақында тұрған. Енді кімнің қасында жүрсің, сондай боласың дейді ғой. Нұрлан? Не деді Нұрлан? Өтіршісінен кетіп тұр ма? Кімнің қасында жүр? А, Нұрлан.
сен тоныш нұрла не мені қызғанышты ма сен түсінбедім өткенде маған айтып дейді Камила ханым бар жаңалық ханымның қасына барып отырш дейді не үшін айттың оны неге өйтіп айтасың жоқ енді нақты жаңалық ханым мен данияр күш таңым айтып отырған ғой келісемін асхат қарап баратыр екен да бүйтіп қарап барып сен де қасына отырып алсаңшы деп айтқан ғой соны айтып жатыр да бұл жерде мен жаңалық ханға сен пікір айтпа деген жоқпын просто менің де бар екенін білші дедім болды бұл жерде сенің қасыңа мен де барым болды сен әлі жұпты емессің ғой нұрлан жұп болып жатса деп ренжіп жатсаң другое дело иә қорғап жатсың мен саған сұрақ қойшы маған сізге қатысы жоқ ренжімеңізғой сен қыздың қасында кішкентай бала сияқты отырсың сен ертең қысқа қызға ертең ұзарт деп айта аласың ба духың жете ма деп маған сұрақ қойып едің иә сол сұрақ сен өзің қойып тұрмын қазір алдың ертең қысқа болып кетті мысалы айта пікір қоссам бола ма кешіріңіздер жоқ мен түсінбеймін де енді асхат кездессе де кінәлі кездеспесе де кінәлі айтам да жігіт еді үміткерін қабылдады кездесті мен отырмын бағанадан бері сендерді тыңдап жаннұр шок дейсің ғой шок сәлем Камила қалыңыз қалай шәке рахмет жақсы қайырлы күн құрмет көрдім қатысушылар біраз еркінсіп кәдімгідей еркін еркін әңгіме айтып отқан еді сіздің дауысыңызды естіп мына жерде жаннұр селк ете қалды кәдімгідей дұрыс қой бірақ енді селт еткізер бір жаңалықтарды естіп келіп отырмын өзім иә асхат осы жолы сені қорқытпай ақ қояйық иә саған байланысты емес ол жаңалықтар иә сол себепті бәлкім иә асхаттың әңгімесін тыңдап отырмын жеті сағат кездестің сүт пен шай сүт сүтсіз шай анау мынау деген сияқты әңгіме бірақ кездесу болды ғой иә өзіңізге ұнады ма ең бастысы кәдімгі асхатқа келгеніңізге өкінбейсіз ғой иә кәдімгі қарапайым қазақтың тепсе темір үзетін сөзінде тұратын солай ма сөзінде тұратын жігіті иә және өкінбейсіз ешқандай енді ары қарай қалай кездеседі не істейді қалай зерттейді қыздың кілтін қалай табады ол өзінің жұмысы емес пе иә сондықтан енді бәлкім мен басқаша бұл жағдайға қарап отқан шығармын өйткені кезекті ақпаратты білемін асхаттан кейін ортаға шығатын және ол ақпарат біраз талқылауды талап етеді жарайды бәрі кезегімен болсын асхат таныстығын жалғаса ма таныстық айту қиын болып тұр ол несі қиын асық өкінішке орай жалғасады өкінішке қарай жалғасады дегені біртүрлі болып негізі иә осыдан кейін сізден де пікірді сұрай кету керек иә өкінішке қарай жалғасады деген сен өзіңше әзілдегенің болды ма бізбен интрига бірақ енді дегенменен айтылды ғой иә өкінішке қарай өкінішке қарай жалғастырғыңыз келе ма жоқ олай емес қазір дұрыстап айт енді мен сенімен танысқым келеді танысқым келеді жақынырақ білгім келеді жалғастырамыз керемет ендеше шығарып салайық